сағындым сені, сағындым еркем қызғалдақ толы көктемде. Сағындым еркем сазы мен көркем қаңқылдап қазда сені саралы көзден іздедім қандай көңілге. Қарақат көзі сандуғаш үнді қайдасың еркем бұл күнде. Сағындым сені. Сен жүрсің аяулым еркем, нұрлы жас гүлің жеткенде. Өзіңе арнап ән күйді шертем, сағыныш сазы көп менде. Сағындым сен. Мінекей құрметті көрермендер, біз бүгін Арайлы таң бағдарламасында жаңа дауыс, жаңа үнмен танысқан болатынбыз. Ендеше есімі кім десеңіздер, Нұргүл Рамазанова. Сондықтан да құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар, алда жаңа әншімен, жаңа жұлдызбен сұхбаттасатын боламыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Ендеше қымбатты көрермен, сіздер баршаңызға тағы да қайырлы таң. Ұйқыларыңыздан оянған, жаңа оянып жатқан көрермендер болса, күндеріңіз сәтті өтсін. Таңғы астарын ішіп отырған көрермендерге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ендеше бүгінгі біздің мейманымызбен мына Нұрсұлтан таныстырып өткендей, Нұргүл Рамазан қызы бүгін қонаққа келіп отыр. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Ұйқыңыз қанды ма, көңіліңіз қалай? Көңілге өте жақсы, бірақ ұйқы жағына келгенде енді біраз. Жалпы өнер жолындағы азаматшылар таңертең ұйқыдан кеш тұрады. Кеш оянады, рас па сол? Әрине рас, біздер өнер жолында жүргенде сан жерлерде жұмыс жасаймыз. Әр жерде, ол түнде, күндіз де, таңертеңде, сондықтан болады түске дейін ұйықтайтын кездеріміз. Жаңа барша ақтөбеліктер болып сіздің шырқаған әніңізді тыңдаған болатынбыз. Сол кезде көрініп тұр, ән айтып жүргеніңізге бір-екі жыл болмаған секілді. Қашан алғашқы рет ән айттыңыз?
Ең алғашқы рет 6 жасымда бастағам. Ауылдық жерден шықтық қой барлығымыз. Темір ауданында, Балдырғандар аруы байқауында. Содан бастап, ары қарай ұстаздарым көріп, шыңдай бастады. Содан музыкалық колледжге түстім, Ақтөбе музыкалық колледжіне. Оны осы жылы хор отделінде бөлімінде бітіріп, қазір халық шығармашылығы үйінде жұмыс жасаймын облыстық. Және ВИА Ақтөбе ансамблінде де ән айтамын. Осылай шыңдап жатырмыз әзірге. Бәрекелді. Осы кішкентай кезіңізден әнші боламын деп армандадыңыз ба? Әрине армандадым. Ата-анам қарсы болды. Олар менің жаңағы медицина саласында жұмыс жасағанымды, сол салада болғанымды қалды. Бірақ мен өз дегеніме қайтпай түстім, сол музыка колледжін тапсырып келіп. Қазір шүкір Аллаға, бәрі жақсы. Қазір олар қуанады, мақтанады. Қыз бала үшін өнер жолы ауыр жол дейді. Қаншалықты ауыр? Әрине ауыр. Қазір енді бойдақ болғандықтан біліне бермейді ғой. Ертең тұрмыс құрып, балалы болған кезде біліне бастайды. Жарыңның көңіліне қарайсың, отбасыңа қарайсың, балаңа қарауың керек. Және өзіңді ішкі жағыңды жібермейді уже. Бір-екі күн ән айтпай қалсаң, бір қызық сезімде боласың, жетпей тұрады, бір нәрсе жетіспей тұрады. Ал ол кезде білмеймін енді. Бұйыртса, астында Нұргүл Рамазанова деген титрі бар, бейнеклипті қашан көреміз? Алдағы уақытта бұйырса болады. Қазір авторлық әнді дайындалып жатыр. Және жергілікті композиторлардың да әндері бар. Нұрталап Жүсіпов ағамыздың әндері, Бәкір Тәжбаев атамыздың. Және бұл Бәкір Тәжбаев атамызға 90 жыл, және соның әндерінен бұл біздің халық шығармашылығы үйінде үлкен көлемде республикалық конкурс болады. Және Бәкір Тәжбаев атамыздың жаңа орындап кеткен әні сол кісінікі болатын, «Сағындым сен» әні. Ескендір Хасанғалиев атамызбен. Бұл әнді мен ең бірінші Шахизада әпкеміздің орындауында естігем. Бұдан кейін Оралда 2014 жылы Атамекен байқауы өтті Хасанғалиев атамыздың 70 жылдығына арналған. Сол кезде орындап, арнайы батасын алып, арнайы сыйлығын алып келгем. Содан кейін бұл ән енді менің әнім есімде болады, өзім жүрегіммен жақын әрине. Бәрекелді. Осы жалпы халыққа, көрерменге қандай әндер керек деп ойлайсыздар? Қандай әндер? Қазіргі уақытта қандай әндер керек деп ойлайсыз? Енді қазір көп қой ән енді. Әрине көп. Менің өзім табиғатыма сай бір жай лирикалық әндер. Сондай әндер орындаймын, бірақ особо қалай айтады. Тез-тез ритмдегі әндер орындаймын. Ал хит болу үшін қандай? Хит болу үшін әрине енді қазір көбі той әндерін таңдайды ғой. Бірақ той әндерін емес, патриоттық тақырыпта да өте жақсы өңдеумен, өте жақсы композитордың шығаруымен болады деп ойлаймын, хит болады. Енді сізді құттықтап кеткіміз келеді, өйткені бүгін жақын арада құрылған жалпы халықаралық өзіміздің еліміздегі өзіміздің төл мерекеміз ғашықтар күні. Меніңше мерекеңізбен құттықтаймыз. Осы ғашықтар күнінде енді сіздер әншілер ғой, жалпы кез келген әнді жүрекпен айтады. Соның ішіндегі көп әншінің жүрегіне жақын ән ол осы махаббат тақырыбындағы ән. Сізге де солай болу керек. Әрине. Ендеше өтініш, кез келген махаббатқа қатысы бар әннің бір шумағын орындап берсеңіз Арелтан көрермендеріне. Кез келген махаббатқа қатысты. Лұқпан Жолдасовтың әні «Сүйемін сені» деген. Қайырмасын орындап берсеңіз. Жүректің өне, бақыттың таңы сен ғана. Сүйемін жаным, сүйемін сені. Өмірдің мәні, көңілдің сәні сен ғана. Сүйемін мен сені. Бәрекелді, керемді. Енді Нұргүл, алда қандай жаңалық күтеміз, қандай жоспарларыңыз бар, соны айта өтсеңіз. Алда жоспар әнім шықса, алдағы уақытта авторлық әнім қазір өңдеуде. Бұдан кейін енді ол әнді халыққа клиптен бұрын таныстырып алу керек. Және біздер халық шығармашылығы үйінде әр жаққа, әрбір шалғай ауылдарға, өлкелерге концерттермен барып жатырмыз. Тәуелсіздік тұғыры атты концертпен.
Бұл бізде ақпан айында Шалқар ауданынан басталды, Ойыл ауданы. Тек біздер аудандарға ғана барып қоймай, соның әрбір ауылдарына, Алыс, Айшуақ, Базой ауылдарына да барып келгенбіз. Енді бұйырса алдағы уақытта тағы да сондай жоспарларымыз бар, гастрольдеріміз дейміз ғой. Жаз бойы солай өтеді, және әнім жарық көрсе, солай жайлап таныстыра беремін деген жоспарларым бар. Аллах бұйыртса. Көп-көп рахмет. Неге толыққан жауап болып қан секілді бізге. Енді бүгінгі тақырыбымызға байланысты жалпы дағдарыстан қалай шығуға болады деп жатырмыз ғой. Өнер адамдарына дағдарыс қалай әсер етеді? Әрине, кез келген адамға дағдарыс әсер ете қояды, бірақ біздер қазақтар енді көп мән бере бермейміз ғой. Ой, доллар түсіп кетті, көтеріліп кетті деп жүре береміз. Ондай жоқ айқайымыз. Бірақ әзірге шүкір, айлығымыз жетеді өзімізге, дағдарыстан енді шығуға болады. Жан жақты жұмыс жасап, еңбек ету керек деп ойлаймын, ең бастысы. Енді алға қойған мақсатыңыз, негізгі мақсатыңыз жоқ әлде сұрақты өзгертсем болады. Кімге еліктейсіз дегендей, кім сияқты болғыңыз келеді? Әрине, Роза Рымбаева әпкеміз сияқты. Роза Рымбаева. Бірақ енді жете береміз, біз Аллаһтың бұйыртқан уақытында жетерміз деген ойымыз бар. Болмаса, ұқсап бақ деген. Иә. Бәрекелді. Сондай ұстаным. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Ендеше, Нұргүл, тағы да айта кеткім келіп отыр. Әннің тақырыбы көп. Мысалы үшін, патриоттық әнді айту үшін міндетті түрде сезініп, отанға деген махаббатың болу керек. Жалпы, кез келген нәрсені әнді айту үшін сезініп көруі және соны бастан кешіруі міндетті ме әнші? Әрине, ол шығып алып жай орындай салу, ол кез келген адамның қолынан келеді. Бірақ оны халыққа жеткізе білу керек, жүректен шығара білу керек. Оның өзі бір қиын деп айтсам болады. Ал махаббат туралы ән айту үшін міндетті түрде ғашық болу керек па? Муза болу керек жүрегінде. Жүрегінде өзінің қалауы. Әрине, өзінің қалауы. Жүректен жүрекке жеткізу үшін. Әрине. Ал ендеше біз сізге көп-көп рахметімізді айтамыз. Өйткені бүгінгі Ақтөбе халқын өзіңіздің керемет қоңыр дауысты әніңізбен оятып, және көтеріп көңіл күй сыйладыңыз, және де біз сізге тойшылық табыс тілейміз. Алда Нұргүл Рамазанова деген әншінің шырқау шегінен көргіміз келеді. Рахмет сізге. Ендеше қымбатты көрермендер, бізде қазір жарнама, онан соң ақпараттар топтамасы. Біздің арнадан жарнамаңыздар.